Астана экономикалық форумда сондай-ақ әйелдердің қазіргі әлемдегі ықпалы талқыланды. Бүгінде дүние жүзінде гендерлік теңсіздік мәселесі өткір тұр. Көптеген мемлекеттердің парламенттері мен үкіметтерінде әйелдердің үлесі аз. Түйткілді сұрақтың кілтін табуға арналған жиынға белгілі ресейлік саясатшы Ксения Собчак келіп, осыған қатысты өз ойын айтты. Бұдан бөлек ол Қазақстанның даму жолы туралы пікірімен бөлісті. Мен Қазақстанның жолы қандай дегені сұраққа жауап беруге қиналамын. Бұл тек сіздердің мемлекеттеріңіз. Мен Қазақстанның егемендігін қатты сыйлаймын. Сіздің елді Ресейдің кіші бауыры дейді кейбіреулері. Жоқ, бұл олай емес. Сіздер азат, дербес мемлекетсіздер. Және болашаққа апарар жолды тек өздеріңіз ғана таңдайсыздар.